Сәлем, құрметті оқырман, мен сіздерге бүгін 20 қызықты деректерді айтпақпын. Каналға тіркеліп, астына лайк басып, өз пікіріңізді қалдырыңыз. Ал мен бастайын. Бірінші, ұшақта отырған кезде сіздің шашыңыз 2 есе өседі екен. Екінші, адам ДНК-ның санының 30% салаттікіне ұқсайды екен. Үшінші, жаһандық жылу, яғни жылу беретін орын ішімдік құмарларды сырасыз қалдырады екен. Төртінші, көзі көк жандар өзгелеріне қарағанда ауруға сезімтал келеді екен. 5. Аралар 4-ке дейін санай алады екен. Міне қызық. Алтыншы, су құйылған стақандағы суды 80 жыл бойы айқайлап тұрып қайнатуға болады екен. Кімнің зауқы тиіп тұрсеңші. Таракан бассыз 9 күн өмір сүреді. Бұдан кейін аштықтан өледі екен. Сегізінші, Билл Гейтсті кішкентай кезінде кон деп мазақтағандықтан Windows бағдарламасында дәл осындай атаумен жаңа папка ашуға мүлде болмайды екен. Тоғызыншы, Қараш-қараш оқиғасы Рысқұловтың әкесі Рысқұлдың басынан кешкен оқиғалары бойынша жазылған. 10. Егер Кока-Кола сусынын боямағанда оның түсі жасыл болады екен. 11. Титаник фильмін түсіруге кеткен қаражат кеменің бағасынан да қымбат тұрады екен. 12. Чупа-чупс логотипін Сальвадор Дали салған екен. 13. Лимонның құрамында құлпынайға қарағанда қан өте көп екен. 15. Балалар көктем мезгілінде жылдам өседі екен. 16. Мысық өмірінің 70%-ын ұйқыға арнайды екен. 17. Ең көп тонау сейсенбі күні жүзеге асады екен. 18. Егер акула аяғын жоғары қаратып жүзетін болса, комаға түсіп қалуы әбден мүмкін екен. 19. Қорқып тұрған адам айналасындағыны өте жақсы көреді екен. 20. Әлемдегі ең танымал сөз окей екен. Сонымен видеом аяқталды. Рахмет.